Жаңа жылды хабармен бірге қарсы алыңыз. Біздің арна ертең 22:00-де көңілді кеш ұсынады. 2022 жылдың ең үздік әндер шырқалады. Тың форматтағы сахналық мега-шоу мен мерекелік мюзикл көрерменге жол тартады. Жаңа жыл кешінен кейін көпшілік асыға күткен дарын асыл домбыра жеті қазынаның шешуші кезеңдерінің қорытындысы шығады. Жаңа жылға орай хабар арнасы көрермендерге көтеріңкі көңіл-күй сыйлауға дайын. Мерекелік кешке асыққан өнер жұлдыздары кездейсоқ жағдайларға тап болады. Интригаға толы кездесулер орын алмақ. Жаңа таныстық тағдырларды тоғыстырады. Ол жерде менің ролім Бел Бой деп аталады. Бір қонақ үй болады. Сол қонақ үйге келген қонақтардың сумкаларын тасып, лифтте неше түрлі оқиғалар. Сонда негізінде ол жерде мен ойнамау керек болатын. Ол жерде басқа адам ойнау керек Белбойды, бірақ ол кісі өзінің ғашығына бару үшін мені дос ретінде оның орнына мен тасып кетеді. Бұл мерекелік шара бұрынғыдан өзгерек. Сахнада тұрып ән шырқап жүргендер енді түрлі бояудағы әзілдермен жаңа жылды көңілді етеді. Бұл кеште Дариға Бадықова, Роза Рымбаева, Әмре Садырадин өнер көрсетеді. Ал арнамыздағы кешкі жаңалықтың тізгіншісі Мөлдір Доспаева көңілді ақшақар болмақ. Ақшақардың рөлін сомдағым келген жоқ, жай ғана ақшақар болғым келді. Сонымен оңай болды деп есептеймін. Қасымызда үлкен кәсіби мамандар жұмыс істейді, кәсіби әртістер. Жаңа жыл алыста жүрген бауырлардың басын бір дастарханда қосатын мерекеге айналды. Кешкі сағат 8-де болатын жұп-жұбымен бағдарламасы бұл мерекеге тұздық болары анық. Қызықты додада жұлдызды отбасылар сайысқа түседі. Отбасы мүшелерімен бірге тамашалауға шақырамыз. Финалға шыққан жұптар ғана жаңа жыл түсірілімінде атсалыса алды. Ең қызығы бұл жерде сен тұр мен атайын деген отбасылар болды. Барлығы біріне бірі асып түсіп жатты. Көзі қырақты көрерменге осындай жаңа жылдық тартуымыз бар. Әрі қарай арнамыздан дарын асыл домбыра жеті қазынаның шешуші кезеңін көре аласыздар. Мереке күні хабар арнасы қосулы болсын. Жаңа қоян жылы құтты болсын. Диана Қадыр, Дархан Күнтуов, хабар.